Сәлеметсіздер ме тыңдаушылар? Бүгінгі тақырыбымыз сұраныс және ұсыныс теориясы. Бұл тақырыпта қарастыратын сұрақтарымыз сұраныс заңы және сұраныс қисығы, ұсыныс заңы және ұсыныс қисығы, нарықтық тепе-теңдік және нарықтағы баға түсінігі, икемділік және оның түрлері. Мұнда сұраныс дегеніміз тұтынушының қажеттілігіне байланысты белгілі бір тауарлар мен қызметтерді сатып алу мүмкіншілігі. Сұраныстың қисығы бұл сұраныс заңының графиктегі көрінісі. Яғни бұл сызықта нүктелер белгілі бір уақыттағы тұтынушының тауарды қандай бағамен және қандай мөлшерде сатып алу алатынын мүмкіншіліктерін көрсетеді. Сұраныс заңы тауардың бағасы мен сатып алу көлемі арасындағы кері тәуелдікті көрсетеді. Яғни тауардың бағасы өскен сайын тауарға деген сұраныс төмендейді. Сұранысқа бағадан басқа бағалық емес факторлар да әсер етеді. Оған тоқталатын болсақ, тұтынушылардың табысы. Табыс өскен сайын тұтынушылардың сұранысы да өседі. Халықтың табысының өсуі сапалы өнімге, яғни ет, жеміс-жидек, балық сияқты өнімдерге сұранысы артады. Ал сапасыз тауарларға сұранысы азаяды. Яғни ол табысы төмендеген жағдайда. Ол кезде көбінесе тұтынушылар сапасы төмен, арзан тауарларды сатып алуға тырысады және шеберханаларға қызметіне жүгінетін болады. Екінші сұранысқа әсер ететін бағалық емес фактор ол тұтынушылардың саны. Тұтынушылардың саны молайған сайын сұраныс та өседі. Яғни бұл жерде біз мысалға алатын болсақ, біздің мемлекетіміздің астанасы Алматы қаласынан Астана қаласына ауысқан кезде Астана қаласында халықтың саны өсті, яғни тұтынушылардың өсуі сұранысты арттырды. Ол жаңағы тамаққа, құрылыс үйге, жерге деген сияқты сұраныс арта бастайды. Тұтынушы саны өскен сайын. Келесі фактор ол тұтынушылардың талғамы, яғни ұнатуы, ұнатпауы, жаңа үлгідегі тауарларға деген сұраныстың артуы. Бұл жерде біз мысал ретінде кір жуатын ұнтақты алып отырмыз. Яғни әр мысалы бір адамның сұранысы ол тайт болса, екіншісі аре болуы мүмкін. Сондықтан бұл жерде әрбір тұтынушының талғамына байланысты сұранысы әртүрлі болады. Келесі ол фактор бірін-бірі алмастыратын және бірін-бірі толықтыратын тауарлардың бағаларының өзгеруі. Бұл жерде біз жаңағы бірін-бірі алмастыратын тауарларға тіс жуатын пастаны алып отырмыз. Яғни егер де сіз күнделікті өмірде лесной бальзам пастасын пайдаланып жүрсеңіз, ол қымбаттаған жағдайда оны басқа бір паста, арзандау пастаға ауыстыруға болады. Міне, бірін-бірі алмастыратын тауарлар деп отырғанымыз сол. Ал бірін-бірі толықтыратын тауарлардың бағаларын өзгеру, ол мына жерде мысал ретінде, егер де біздің елімізде салауатты өмір салтын ұстау саясаты жүргізіліп, жаңағы спорттық комплекстерге абоненттік төлемдер төмендейтін болса, онда халықтың сұранысы артады. Сол кезде спорттық киімдерге де сұраныс арта бастайды. Яғни бірін-бірі толықтыратын тауарлардың бағаларын өзгеру деген осы. Келесі, келешекте өзгерістерді күту. Яғни инфляциялық және тапшылық жағдайдағы өзгерістер бүгінгі күндегі сұраныстың өсуіне әкеледі. Бұл жерде біз мысалы болашақта белгілі бір тауардың бағасы өсетіндігін еститін болсақ, онда сол тауарды көбірек сатып алуға тырысамыз. Сол кезде сұраныс оған арта бастайды. Енді бүгінгі тақырыпта қарастыратын тағы бір категория ол ұсыныс. Ұсыныс дегеніміз бұл өндірушінің белгілі бір уақытта, белгілі бір бағамен нарықта сатуға дайындаған тауарлар саны болып табылады. Ұсыныстың қисығы тауар мен тауар көлемі арасындағы байланысты көрсетеді. Бұл жерде егер тауардың бағасы төмен болса, онда ұсыныс та төмен болады. Ал тауардың бағасы жоғары болса, онда ұсыныс та жоғары болады. Яғни ұсыныс заңы баға мен ұсынылып отырған тауарлар санының тікелей байланысын көрсетеді. Яғни ұсыныс заңы сатылатын тауарлар бағасы мен сатылатын тауарлар санында арасындағы қарым-қатынасты көрсетеді екен. Енді ұсынысқа бағадан басқа бағалық емес факторлар да әсер етеді. Оған біз ресурстардың бағасын жатқызамыз. Ресурстар бағасының өсуі ұсыныстың азаюына келеді. Мысалы, ауыл шаруашылығында егер де жанармай бағасы өсетін болса, онда ауыл шаруашылығындағы кәсіпкер өзінің ұсынып отқан тауарының көлемін азайтады. Өйткені ол кәсіпкерге шығын болып есептеледі.
келесі технология. Технологияның жетілдіруі ұсыныстың өсуіне келеді. Яғни кез келген кәсіпорында жаңа технология, жаңа техниканы енгізген кезде ол ұсыныстың өсуіне келеді екен. Келесі фактор ол салықтар және субсидиялар. Салық ставкасының өсуі ұсыныстың азаюына келеді. Субсидияның берілуі ұсыныстың өсуіне келеді. Яғни бұл жерде жаңағы егер салықтың ставкасы өсетін болса, онда кәсіпкерлер сол жаңағы салық оған шығын болып есептелгендіктен кәсіпкерлікпен айналысуды тоқтатып, ұсынысты азайтады. Ал субсидияның берілуі ол кәсіпкерге көмек қаржы ретінде. Сол себептен ол жаңағы қосымша қаржы болғандықтан оның өндірісіне дамуына әсерін тигізеді. Тағы бір фактор келешектегі инфляциялық және тапшылық жағдайлар өзгерістерін күту. Бұл да ұсыныс қисығына кері әсерін тигізеді. Яғни ол болашақтағы жаңағы тапшылық болады деген жағдайда көптеген кәсіпкерлер өздерінің тауарларын жаңағы көбірек жинақтап, қымбаттаған жағдайда ғана сатуға әкеледі. Сол кезде бұл ұсынысқа кері әсерін тигізеді. Енді бұл тақырыпта бір тағы бір ұғым бар, ол нарықтық тепе-теңдік. Яғни нарықтық тепе-теңдік, нарықтағы тепе-теңдік жағдайы сұраныс пен ұсыныстың теңдігінде орнайды. Яғни сұраныс пен ұсыныс қисығының бір қисықта қиылысуы, бір нүктеде, бір бағада, бір көлемде қиылысуы болып табылады. Осы нарықтық жүйеде жаңағы сұраныс пен ұсыныстың қиылысуы кезінде нарықта белгілі бір жағдайлар орын алады. Егер нарықтағы баға тепе-теңдік бағадан жоғары болса, онда нарықта артықшылық туындайды. Яғни тауардың бағасы жоғары болғаннан кейін өндірушілер тауарды көбірек ұсынады, ал оған сұраныс азаяды. Сол себептен ұсынылып отырған тауар артықшылығы пайда болады. Ал егер нарықтағы баға тепе-теңдік бағадан төмен болса, онда нарықта тапшылық орнайды. Себебі нарықта тауардың бағасы төмен, оған сұраныс артады, ал ұсынылып отырған тауардың саны аз, сол себептен тапшылық орнайды. Бұл тақырыпта тағы бір қарастыратын сұрағымыз ол икемділік. Бұл белгілі бір фактордың 1% өзгеруіне жауап ретінде сұраныс пен ұсыныстың қанша процентке өзгергенін анықтайтын көрсеткіш. Оның бірнеше түрлері бар, оған тоқталатын болсақ, сұраныстың бағалық икемділігі, тауар бағасының 1%-ға өзгеру сол тауарға деген сұраныстың қанша процентке өзгеретінін көрсетеді. Яғни бұл көрсеткіш сұраныс көлемінің осы тауар бағасының өзгеруіне сезімталдығын анықтау үшін қолданылады. Ал келесі ол түрі сұраныстың табыстылық икемділігі. Бұл көрсеткіш тұтынушы табысының 1% өзгеруі осы тауарға деген сұраныстың қанша процентке өзгеретінін көрсетеді. Сұраныстың қиылысқан икемділігі. Бұл көрсеткіш Y тауарының бағасы 1%-ға өзгерген кезде X тауарының сұранысы көлемі қанша процентке өзгеретінін көрсетеді. Ал ұсыныстың бағалық икемділігі бұл бағаның 1%-ға өзгеруі ұсыныс көлемінің қанша пайызға өзгеретінін анықтайтын көрсеткіш болып табылады. Қорытындылайтын болсақ, бүгінгі тақырыбымызда бұл дәрісте сұраныс және ұсыныс теорияларына және сұранысқа, ұсынысқа әсер ететін факторларға және нарықтық тепе-теңдікке тоқталып өттік. Келесі кездескенше қош сау болыңыздар.